Қайырлы күн, 7-ші сынып оқушылары. Бүгінгі видеода Эксел оқулығының 70-71 беттерін түсіндіріп беретін боламын. Видеоны көріп бастамас бұрын каналға тіркеліп олайық оқушылар. Ендеше сабақты бастаймыз. Exercise 1. Listen and repeat. Тыңда және қайтала дейді. Яғни бұл жерде бірінші жаттығуда орындайтын тапсырма жоқ оқушылар, тек қана тыңдаймыз және қайталаймыз. Do you fancy watching it? What else is on? Quiz shows are boring. That sounds great. I just hate social dramas. Oh no, not that деді. Келесі екінші жаттығу exercise 2. The sentences in exercise 1 are from a dialogue between two friends. Бірінші жаттығудағы диалог екі достың арасындағы әңгіме дейді. What program do they choose to watch? Қандай программаны олар көруге таңдады дейді. Listen and read to find out. Яғни тыңда және қайтадан оқы дейді, я? Санжар мен Аннаның арасындағы диалог екен. Anna, there is a quiz show on Netflix. Яғни Санжар айтады, Анна бұл жерде Netflix-тің quiz шоуы бар екен дейді. Do you fancy watching it? No, not really. Quiz shows are boring. Quiz сондай қызықсыз дейді. What else is on? Well, there is a wildlife program and about sharks. Яғни бұл жерде wildlife program деген яғни табиғаттағы жануарлар жайындағы программа, я? Яғни бұл жерде sharks дейді. Акулалар жайында сондай программа бар дейді. That sounds great. Сондай керемет естіледі дейді. What time is it on? 6 o'clock. Let's watch that. There is a teen social drama after that. Oh no, not that. I just hate social dramas. Бұл жерде қандай нені таңдады дейді. They choose to watch a wildlife program about sharks деп жауап береміз. Келесі үшінші жаттығу exercise 3. Read the dialogue again and find phrases in it which mean. Яғни бұл жердегі диалогтағы осыған ұқсас сөздерді табамыз. Біріншісі, do you feel like watching it? Do you fancy watching it? I'm not really in the mood. Not really. That's okay with me. That sounds great. When does it start? What time is it on? I can't stand social dramas. I just hate social dramas. Деп үшінші жаттығуды жазсақ болады. Келесі төртінші жаттығу exercise 4. Listen to the dialogue. Диалогты қайтадан тыңда дейді. Take roles and read it out. Рөлге бөліп оқы дейді. Mind your intonation. Интонацияңды дұрыста дейді. Say the sentences in exercise 1 in your language. Бірінші жаттығудағы сөздерді өз тілінде айт дейді. Я, бұл жерде жазатын тапсырма жоқ оқушылар. Келесі бесінші жаттығу exercise 5. Portfolio дейді. It's Thursday evening. Бұл жерде бейсенбінің кеші дейді. Use the guide to discuss what you want to watch. Use the sentences, яғни бұл жерде біз кішігірім диалог құрастыруымыз керек. Мына жерде берілген информацияларды қолданып. It's Thursday evening. What do you want to watch? What's on? There is sharks. A wildlife documentary at 6 p.m. on my channel. That sounds great. There is a quiz show. Do you know it? At 7:15. Oh no, not that. Quiz shows are boring. Okay, let's watch sharks then. Great idea. Бесінші жаттығуды жазып аламыз осылай. Келесі бізде 71-ші бет, бірінші жаттығу. Exercise 1. Listen to the music extracts. Яғни 1-ден 9-ға дейінгі берілген музыкаларды тыңда дейді. Match them to their origins. Соларды біз сәйкестендіруіміз керек. Яғни бұл жерде Spanish дегеніміз 6-шы сан болады. Яғни 6-шы қойылған музыка ол испан тілінде. Келесі Greek дейді, ол 3-ші, яғни неміс тілінде болған, я, 3-ші музыка. Дәл осылай осы репликті жазып аламыз. Келесі екінші жаттығу exercise 2. Name some musical instruments. Бұл жерде бірнеше музыкалық инструменттердің аттары берілген. List them under the headings. Осы жерде жанрларға бөлуіміз керек. Яғни мен уже дайын қылып жазып қойдым. Келесі B тапсырмасы. Look at the musical instruments. Музыкалық инструменттерге қара дейді. In the picture суреттегі Which wind instrument, which is string instrument, which country are they from?
are they played nowadays? Яғни осы сұрақтарға жауап беруіміз керек. The dombra is a string instrument and the tin whistle is a wind instrument. The dombra is from Kazakhstan and the tin whistle is from Ireland. They are still played nowadays. Деп жауап береміз оқушылар. Келесі үшінші жаттығу. Дәл осылай үшінші, төртінші, бесінші жаттығуларды жазып ала қоямыз оқушылар. Яғни үшінші жаттығуда пассив пен актив деген сөйлемдерді бөліп жазуымыз керек. Бізде бірінші берілген сөйлемдер олар пассив, екінші стрелкамен берілген сөйлемдер олар актив сөйлемдер болады оқушылар. Тездетіп осылай жазып аламыз. Келесі бізде төртінші жаттығу. Төртінші жаттығуда біз яғни бұл жерде say four things you have learned from the text. Текстен үйренген төрт сөйлем жаз деді. Then choose a musical instrument and describe it. Және бір инструментті таңда соны ашып жаз деді. Яғни оны уже мен дайын жазып қойдым оқушылар. Және B тапсырмасы бар екен. Which musical instrument would you like to play? Қандай инструментті музыкалық ойнаған келеді, соны жаз дейді B тапсырмасында. Келесі бесінші тапсырма, яғни портфолио деді. Collect information about the traditional musical instrument in your country under the headings. Өзіміздің еліміздегі бір ұлттық аспапты жазып, оның атын, типін және оның информациялар туралы жазуымыз керек. Яғни мен уже дайын домбыраны алып жазып қойдым. Бесте traditional musical instrument in my country. It's dombra type string instrument. Description. The dombra has a pear-shaped wooden body and two strings. It produces a clear and beautiful sound. Other facts. It's very popular in Kazakhstan. Many families have a dombra at home. It's used in concerts and celebrations. Осылай жаттығудың берілген жазып аламыз оқушылар. Келесі сабақта кездескенше сау болыңдар.